Қаратау қаласында әкімдік қызметкері өз-өзін атып өлтірген. Мұны Талас аудандық әкімдігі ресми түрде растады. Бүтін бір аудан орталығының құрылысы мен жолына жауапты болған Берік Кемелұлының өзіне қол жұмсауына не себеп? Бұған дейін марқұмға қатысты қылмыстық іс қозғалғаны рас па? Данияр Әлімқұл қайғылы оқиғаның мән-жайын анықтауға тырысты. Марқұм болған шенеуніктің мәйітін полицейлер өзінің Mazda маркалы машинасының қасынан тапқан. 38 жастағы азамат 12-ші калибрлі аңшы мылтығымен өз-өзін атып өлтірген. Бұдан басқа мәліметті тергеушілер жарияламай отыр. Қазіргі уақытта барлық сот сараптамалары тағайындалып, тергеу әрекеттері жүргізілуде. Қазақстан Республикасы қылмыстық процестік кодекстің 201 бабына сәйкес тергеу мүддесі үшін қылмыстық істің басқа мән-жайлары жария етілуге жатпайды. Атқамінер Талас ауданы әкімдігінде 4 жылда істеген. Бастапқыда прокуратура мен полиция оның жұмыс орнын жұмбақ қалдыруға тырысқанымен, әкімдік ақыры өз қызметкері екенін растады. Аудан әкімдігінің тұрғын үй коммуналдық шаруашылық және автомобиль жолдары бөлімінің қызметкері өз-өзіне қол салған. Марқұмды өлерінен бір күн бұрын Жамбылдағы жемқорлыққа қарсы департамент тергеген деген ақпар шықты. Өйткені оның автокөлігінен аталған орган өкілдерінің әлдебір қылмыстық іске қатысты хаттама көшірмелері табылған. Артынша сол құзырлы органға хабарласқанымызда олар бірден біз емес деп мемлекеттік қызмет істері департаментіне сілтеді. Аталған агенттікте қатысымыз жоқ деп қайырды. Жоқ, біз тергемейміз ғой, бізде ондай функция жоқ. Ол азаматты шақырған жоқпыз, ол кісінің ешқандай істімен араласатын жоқпыз, бізде ол жайлы ешқандай ақпарат жоқ. Қазір қару оғынан қаза болған қызметкерге қатысты полиция қылмыстық кодекстің өзін өлтіруге дейін жеткізу дерегі бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізіп жатыр. Әзірге оны өлімге не итермелегені бұлыңғыр болып тұр. Данияр Әлімқұл, Нұрлыбек Құдияров, Айбат жаңалықтар қызметі.